Ezgi jaksının barlığı ağıldan şıqadı. Töbe ağılğa oralarımız haq. Kısık tımır gelgen Oronqayka ağılında bir yılğa kıs erekşe. Karı kalındatıp barıp ayazata tüskeni körünüp dur. Bala günümüzde kinodan gana görgen ağaç arkalı kaqpa. Kaqpasından bir üyün aytsanız. Ertegilerde teledardan gana köretin ağaç bir öneli üy. Bir kızığı, bu üyde osı ağıl gana emes, sonmen qatar audan, oblıs köleminde eren eñbegimen atı şıkkan aңыз adam turatınını bildim. Aңыз adamnın azdı köptü ağıl jaylı aktarar äñgimesine ülgendi jön sanadık. Sırlı sandıktın sır aktarılgan kün boluda. Umur darya, aңыз adam, aksakal, kadırlı körşi, kart ormanşı, tabiqat sakşısı, barlıq ataudın iyesi bir özü. Ben Raubakirov Esengelde Nurgalıoğlu 1948 sentyabrda dünyaya geldim. Tuğan yerim Rulik Katonqarağay ауданы, өскен yerim osı Oronqayka ауылы. Akim Raubakirov Nurgazı Şimoin Katonqarağaydıkı. Şeşim Burşakbayeva Ali Anibal deytuğumuz, Anibal deytuğumuz Kalkaman mında kabağın görünen adamı. Ekevi de osu Oronqaykede 80-85 yaşlarında yetilengen. Biz onu semiyede 12 bala bolğanız, en ekinşisi men. Mektepke osu Oronqayka ауылына барып 8 класс осында бүтіргенен деген балбырокко дейміз, онда төс қайында ауданында өңірінде соны бүтіргенбіз. Әке көрген оқ жанар, шеше көрген том пішер. Халық мақалы. Әкем орман шаруашылығында жұмысшы болып істеді. Шешем баладарын бақты біз бабаларымызды. Ал енді жаз уақытында бәрі сол питомникте дейміз, ағаш өңіру үшін сол сондай жұмыс істеді. Осы марқағол орман шаруасында істеді бәрі. Одан кейін осы Оронқайка ауылында мектепке бардым. 8-ші класс бітіргеннен кейін Бабыроқ өңіріне бардық. Орыс мектептерін бітіргенбіз. Школ директоры Белянин Владимир Андреевич дейтін болды. Класс жетекшім Тумашова Елена Васильевна. Класстастарым Бауыржан Саткенев, Қырмызы Саткенева. Сондай балалар болды. Сол қол біткеннен кейін сол жылдары әскерге кеттім. Тәртіпсіз ел болмайды. Тәртіпке бас иген құл болмайды. Бауыржан Момышұлы. 68-71-ге дейін әскерге кеттім. Әскерге кеткенде Северный флотта, болдым. 28 үлкен большой противолодочный корабль вице-адмирал Дроз дейтін болды. Сонда 350 адам болдық. Сол жерде мен Марфлотта болдым. Марфлоттан одан кейін командиріміз Зыков дейтін болды. Командир БЧ. Бөтбөсе электромеханический части, сонда сам Дежескіл дейтін адам болып, подполковник, капитан второго ранга. Одан кейін 71-ші жылы әскерден келдім. Әскер уақытында Кубаға кіріп бардым. Кубада Рауль Кастро, Фидель Кастро. Қазір Рауль Кастро бауыр ғой, сен бірінші қатысы. Содар біздің корабльде болған адамдар. Почетный караулда содарды көрген. Әскерден келгеннен кейін мен электрик болдым, маман. Одан радист болып істедім. Одан бір жыл істегеннен кейін мені қайтадан заочно оқуға түстім. Одан кейін орман шаруашылығына цехтың бастығы хозрасчетный предприятие болды. Біреуі бюджетный, біреуі хозрасчетный предприятие. Соған шақырып, сода істедім. Бастығым ол уақытта Чириков Александр Аполлос дейтін болды. Лесхоздың директоры. Мен сол цехтың бастығы болып істедім. Цехтың бастығы болып істегеннен кейін
Одан кейін мені главный лисичиге қойды. Главный лисичиген кейін сол. Одан кейін райком шақырып ап, мені ведомарқа қорғына, қорғыға қашылғым оласын деп 76 жылдар. Сол қорыққа сен бастық боласын деп, мен партия, райком партия сол Дәуленов, Мұрат Дәуленов дейтін ақсақал. Сол кісі мені рекомендовать етті сол марқа қорығына 78 жылы. Ауылыңда қария болса, жазылған хатпен тең. Қалып нақылы. Жаңа ашылған марқа қорығының соған директор болдым. Ең бірінші жаңа қорық болғаннан кейін бірінші штаттан бастадық. Научный отделде 5 адам болды. Қорықта ғылым жағынан Березовиков дейтін, Зинченко дейтін, Физгалиев дейтін, Ленин дейтін, содар мамандық болды, бәрі сол көмді. Енді себебінде Березовиков Николай Николаевич дейтін орнитолог болды. Жас бала маман, СКМ-нен келген болады онсы. Содар сол жаңа қорық ашылғаннан кейін ең бірінші одар сол Березовиков кітап шығарған «Черный айс» дейтін, «Птицы Маркаколя» дейтін, сол «Арлан Белахвост» дейтін, сол біздің редкий нелерін шығарғандары болатын. Одан кейін бірінші менің алдымда жоспар қойды. Онда бағынатығымыз Алматыға, Чапаева 22Б дейтін көшеде. Главный управление заповедников и охотничьих хозяйств при Совете министров Казахской среды было. Бастығы Жумадиев, Амбергали Жумадиев істейтін болды, ақсақал. Қорық қашылғаны кейін, үйдер болмады жұмысшыларына. Кейін ең бірінші, мен біріншіден райисполкомның бастығына, онда Носиков Николай Тимофеевич істейтін, кейін Майя Яковлев істейтін, бірінші хатшы Дәуленов, Мұрат Дәуленов істейтін болды райкомның лидері. Сол кісілердің алдына барып, мен көмек сұрадым. Көмек сұрағанда үйлер салу керек болды. Үйлер болмады. Одан алдарына болғаннан кейін, ең бірінші маған студентский отряд бөлді. Содан кейін ол үшін нету үшін проектный сметный документация қағаз дайындау керек болды. Ол өскеменде істеп проектный сметный документацияның бәрін сонда болды. Проспект Ленина дробь номер 1 дейтін проектный институт, Весельский дейтін соның командасында Русаков дейтін главный инженер. Сол маған бүкіл пакет документ дейді, соның қағаздарын бәрін дайындап, бізге қорыққа сенетіп берді. Соның ішінде главный комплекс, үйлер салу керек болатын болды. Одан кейін ең бірінші сол үй керек болды. Жұмысшыларына нелер. Содан кейін үй керек болғанда студентский отрядты бөліп, одан кейін мен жаңа райком бедім ғой, райкомның алдына барып, сол жаз уақытында мәшіндерін етіп, кірпіш шығарып, ағашпен қиындау болды салған қатсам. Содан кейін кірпішпен 5 үй салдық. 500 салғаннан кейін сол кейін проектный сметный документация соның бәрі сол қағаздар дайындалып, сол салу 1982 жылдары сол бітірген болатын. Адамнан ауыл кетсе де адамнан ауыл кетпейді. Шымберген Сүлейменов. Марқауыл қорығы құрылғанда бірнеше ауыл болды. Матабай дейтін үлкен ауыл болды. 8 класс мектебімен Нижняя Еловка, Верхняя Еловка. Вот, сондай үлкен ауылдар болды. Нижняя Еловкада 120 бала мектепте болды сол уақытта. Ал енді қорыққа келгенде көбінде келген Алматы жақтан келген жұмысшылар болды. Одан кейін көбі деді, балаларын оқыту керек. Қиындау болғаннан кейін, әмбе қыс қиын.
Кыс узак. Сол убакта көбү кетип калганбыз. Анан кийин эстийлерден жергиликтерден жумушчуларды алып, вот, одан балалардын баарын самак суудан кийин ал жол маселеси кыйын болгондон кийин көбүндө мына эң биринчи коргошулгандан кийин Кор муну Нижний Ловко дейтин эле үлкөн ауыл мектеп жабылып калат. Одан кийин ошол жактан бес свет жок, баары 150 мен эте турмуз сабысол. 150 электростанция менен. Одан кийин соодан сөйтүп болду. 97 жылга дейин Маркаголь ауданы болду. Маркаголь ауданы болгондо Маркаголь өзүндө 25 000 калк болгон. Ал энди тәрбиесі қалғаннан кейін самай жадан жағынан жол мәселесі ерікті свет мәселесі самай неткеннен кейін талай халық кете бастады. Ал енді Ұранқайкенің өзінде самай мына біздің ауылдың өзінде енді не орман шаруашылығы мен мына қорықтың арқасында Kalıplar, sol sattı, yetip kaldı. Köşpöy kaldı. Karyası bardın, kazınası var. Alıp danalığı. Şimdi bine uan jatırmız. Маркаголь ауданы kaytadan 97'ten geyin kaytadan aşıl dep. Президенттің указы шығып қойды. Бірінші январдан бастап. Енді бұл халық, енді қуанып жатырмыз. Қуанып жатқанда енді шені халық аздау болып кетті. Ал енді қазіргі таптан емес деп ойлайсам. Вот. Ауыл шаруашылығын көтеру керек. Туризм ашу керек. Одан кейін енді қорық пен орман шаруашылығы екеуі бірге нетіп отырғанда сонда мүмкін дәл резерват ашатын сондай жағдай болса, вот, халық келеді деп ойлаймын. Енді келеміз деп отырғандар бар. Енді содар кесе ауданымыз қайтадан орнына кеп, бұл деген ауыр шаруашылығын көбірін көтеру, мына егін жағынан халықты шенен ету керек сені. Жағдай ашу керек. Ең бірінші мына жол мәселесі, жол мәселесіне мән беру керек. Одан кейін мына Энди аудан ашылгандан кийин бурунгу мына мектептер, анан кийин мына больница дейбиз го, содар келүү керек, айтпесе мына биз 300-400 километрге дейин биз неге барабыз? Бир жапырак кагаз үчүн сол калктын кыйындыгы сол жагдайда кишенин нерсе, мен ойлойм, дамыйтын чыгармыз сонун. Жаңа аудан ашылғаннан кейін осы өңірде тұратындарға жәрдем ақыны көбейтсе, жалақыны көтерсе, студент болатын балаларға қаржы қарастырып жағдай жасаса, жолды реттесе, онда халық қайта оралады. Есенгелді Нұрғазыұлы. Жаңа ашылып жатқан мына ауданымызға, жаңа басшыларға тілейтін тілегім, енді ауылымыз құтты болсын, халқымыз аман болсын. Бәріміз енді бір қалыптай, бір нелер бір жұдырықтай жұмылып, бәріміз бір мәселені сол шешіп сөміз. Ауылымызға көңіл бөлейік. Өткенде еске алмай жаңаны жасама деген тәмсіл осындайда айтылған ба дерсің. Тарих қойнауы ақтарылған күн болды. Қариясы бардың қазынасы бар деген осы. Ауылыңда ақсақал болса, жазылған хатқа тең дегенге тағы бір дәлел. Расымен де ауыл мен табиғатқа, тұрғындарына қатысты тақырыпты өткен ғасырдан ақтарып, бүгінгі жаңа аудан тынысына көштік. Мемлекет маған не береді емес, мен мемлекетіме не беремін деген қағидамен жаңа аудан болашағы үшін атқарылар шаруа шаш етектен. Біз де телеарна тарапынан аудан тыныс үшін азды көпті үлесімізді қосып, тарихы мен мәдениетінен, руханияты мен табиғатынан бағдарламалар түсіріп, күллі қазақ еліне паш етуді жөн деп таптық. Тек сәттілік сапарласымыз болсын.